Сәлеметсіздер ме, балалар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Балалар, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы жұмбақ деп аталады. Жұмбақ дегеннің не екенін білеміз бе? Бірінші тапсырма. Тыңда, қайтала. Мен ертегі білемін. Мен жұмбақ білемін. Қанекей қайталаймыз. Мен ертегі білемін. Мен жұмбақ білемін. Екінші тапсырма. Сұраққа жауап бер. Қандай қарындаш? Қызыл қарындаш. Қандай қарындаш? Көк қарындаш. Ал мынау қандай қарындаш? Қара қарындаш. Қандай қарындаш? Сары қарындаш. Балалар, біздің бүгінгі тақырыбымыз жұмбақ. Ендеше мен сіздерге жұмбақ жасырайын. Қанекей жауабын табыңыздар. Өзі кірді ашады, суға салсам қашады. Ол не? Иә, балалар, дұрыс айтасыздар. Оның жауабы сабын. Екінші жұмбағымыз. Аппақ қардай, дәмі балдай. Ол не? Жауабын табайық. Дұрыс, балалар. Бұның жауабы қант немесе секер деп айтады екенбіз. Үшінші тапсырма. Тыңда, қайтала. Бір үйде көп бала, біреуі көк бала. Біреуі қызыл бала, біреуі қара бала, біреуі сары бала. Бұл түрлі түсті қарындаштар екен, балалар. Төртінші тапсырма. Бастыр, боя. Ал қанекей балалар, берілген түстерге сәйкес қарындаштарды бояйық. Балалар, сіздер де осылай әдемі бояды деген ойдамын. Қанекей балалар, біраз сергіту жасайық. Қолымызда шаршаған шығар. Саусақтарымызға жаттығу жасайық. Оң қолымда 5 саусақ, сол қолымда 5 саусақ. 5-ке 5-ті қосқанда болады екен 10 саусақ. Жаза саусағым әлсіреді, шаршады. Оңға солға бұрамыз, сосын қайта жазамыз. Ал балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Келесі сабақта кездескенше.